Assalamu alaikum, hurmatli ko'rarman. Mana mana aga o'tiradigan o'rin, kompyuteri. Aga nimani aylansadi ekan, qaz ko'rasiz. Bu yerda o'zining masterskoyi bor. Assalamu alaikum aga. Assalomu alaykum salom. Bu yerda mana masterskoyi bor. Mana elektronika, tarin payalni mashina, payalnik. Не істеп отырсыз аға? Мінекей мына жердің бәрі мінекей мынау жәсті бүкіл саймандар, сосын мына әртүрлі құрылған. Бұл енді мынандай жағдайда мен жас кезде телевизор, холодильник, әртүрлі әйтеуір бәрін көп айналыстым. Сосын енді отбасын құрды, жұмыс басталды, әртүрлі бала шағаны асырау керек. Мұны әрі қарай іздену үшін жалпы ондайда бір енді қолым бір жағынан қолымды бос болу керек шамалы болса, екінші жағынан адамды оған деген бір сондай бір не болу керек та. Соның бәрі енді қалды. Оның бәрі енді кейін машинаға ауысты әйтеуір сөйтіп. Енді қазіргі мына ата жолында осы келгенде менің қолым шамалы болса бірыңғай ата жолында ғой. Сосын қол тыншын не қылма Құран оқыған кезде адам қолды қимылдау керек қандай нәрсені. Бұрынғай оқи берсең ол сыңбейді. Сосын мен не істедім енді мына әуелі етік тігетін бір машин сатып алдым Қытайдың бір өзі арзан еді. Мына мәсіні соған мәсі тіктім, бәрін жұртқа айтып сөйтіп болдым, сөйтіп жүріп. Сосын енді өзім іш киімдерім бұрындан киім тігетін. Сөйтіп мынандай киімді өзім тігетін болдым. Ол кешеге дейін әйтеуір қолым тыныш отырмау керек та. Енді қазір енді бәрі әйелдердің бәрі онымен айналысатын болды. Ал енді етікті отыруға оғанды қазір не жоқ, мұқтаждық жоқ. Сосын енді мен қолым бәрі босатты, бірақ адам мына естай бабамыздың өзі қасық жасап соны өзге салып жібереді екен да. Өгіз барып базарға сатып береді екен. Барып тұрады, ана қасықтан алады, сосын ақшасын жаңағы несін береді. Егер ол бермесе ана өгіз соған қалмайды екен. Қорыққаннан сосын төлейді екен сонда. Сондықтан бұл енді қандай нәрсені болсын абай атамыз айтқан ғой, бес қуаттың бәрі өнерге жатыр. Біз ана бес қуатты үнемі қорытып отыруымыз керек. Ол мына рух пен жанды қорытатын бес қуат. Оны жаңағы ол Құранда тұр, уақ, насыр деп Нұх сүресінде тұрған осы бес қуатты біз қорытуымыз керек. Оның кезінде соған шоқынған әртүрлі, ол енді әртүрлі бейнеленеді, адамға бір көрінеді, ол енді жын арқылы көрінеді көбінесе. Сосын мына біз масхабтың осы мына бірдеңе болса жын, анау болса жын, ол деген бөлек дейтін. Ол бес қуат. Сол бес қуат мен керек. Мен қорыта айтқан кезде мен енді мына Иван деген, Ваня деген бір жолдасым болды. Ауылда жүргенде Иван досым қайтыс болып кетті. Бірақ енді кейіннен ол да енді мына қалай деген бір уақыттарда осындай бір керемет бір нелерді жөндеп кетті. Радиода жөндейді, бәрінде жөндейді, қолдан құрастырады деген. Сосын мен сұраймын ғой сенен, Ваня, сен бұның бәрін қаясын, аяқ астын сенің деп. Ну не знаю, ол по книжке почитал дейді да. Сол енді ерте қайтып соқ кетті өртеніп. Сонан бір уақытта маған түсіме кірді. Деп айтты да, енді соны айтты маған Құран бақша деген деп. Соны үнемі мен Құраннан тастамай жүрдім ғой. Құрандан тастамай жүрдім. Соны бір уақыттарда енді мен өзімді білмеймін, сол өзімнен өзім бір осындай бірдеме істегім келеді, жөндегім келеді. Қарасам мынандай алақта тастай береді лампалар мінекей. Тастай береді да мынаның ішінде көрдің бе анау. Сосын енді қазір орыстар осын көп зерттеп жатыр. Қарасам мынаның бәрін неатырын ауыстыруға болады. Бұның бәрі мына осыны енді біз неге осы неге біз жасамаймыз? Қазақта ондай қарасам көп айналыспайды. Бұның бәрі не бе? Себебі барлық әлемдегі болып жатқан жағдайдың бәрі адамның өзінің ішіндегі нәрсені ғана жасайды. Адам өзінің ішінде жоқ нәрсені ешқашанда оны жасай алмайды. Біз мейлі космосты меңгерейік, біз ракета жасайық, мейлі қандай техника жасайық, оны әуелі соны Алла тағала адам өзінің ішіне береді. Яғни ол Құранда тұр. Өлі біреуді тірілтіп сендердің іштеріңде жүретінін жарық қылсам сол жақсы ма, әлде қараңғылықта қалған біреу жақсы ма деп. Яғни озарение дейді оны орыстар деді ғой. Бір шабыт пайда болғанда сол анау тұрған ақпарат іске кіреді. Сол ақпарат арқылы адам сондықтан енді болашақ менің балдарым, немерелерім ертең осы техникамен айналысқан кезде бәрі аруақ арқылы біз бәрін келеміз ғой. Ол барып тағы орысқа я басқаға неміске ол міндетті түрде жалғанады. Мына қазір біздің азғындауымыздың өзі осында тұр. Қазақ халқында осындай жоқ та, біз оның қазақтың дәстүрін ұстанбағаннан кейін ана кірген
сол кірген өнердің қуаттың бес қуаттың егесіне біз соған бейімдеп кетеміз. Біреуіміз кәріске, біреуіміз немеске, біреуіміз осы Қытайға деген сияқты. Сондықтан қазақ болсын, біз қазаққа қалып соның бәрімен айналысуымыз керек. Яғни ол біз міндетті түрде оны әлфарымыз атамыз айтқан, оны не нәрсенде бастамаңызды, аяқтамаңызды емес деп. Сондықтан енді мен қазір мен мына банктің жөнінде оқыдыңыз ба сіз мына поэтика ту электроника? Оның бәрін енді мен күнделікті сабақ оқимын арасында. Бір сағат, жарты сағат уақытымды бөлемін. Мына YouTube-те бәрі бар. Мына транзистордың соның бәрін оқимын, мына қан дәптерім бар, сызамын, соны құрастырамын. Сосын өткенде сенің бір электроника ғой. Иә, электроника мына. Барлық әуелі мынандай неден басталады. Тоқты түзеу. Неге мына күйіп кеткен еді? Мен бүгін соны жөндеп, қазір істеп қойдым да, бірақ оны бұл енді 12 вольтқа арналған еді ғой, 8 вольтқа арналған. Мен оны кәдімгі телефонға арнап 5-те 6 вольтқа түсіріп қойдым. Себебі неге? Мынаған енді қазір осындай мына зарядтайтындар бар, талай жатыр мына. Бұлардың бәрі қана Қытайлар не қатты отыра тұрады, біреу несі деп, мынандай мына 4-4-не қояды да, бірақ мынаның қуаты әлсіз. Әшейін бір сыйласаң да оны сатып алады. А енді мен мынаны алып мынаған қойып қойсам, мынау 4-ау емес 6-ауын зарядтап тұра береді. Қуаты мықты болады. Қуаты мына мынадан енді күші көп. Мен осыларды бұнда бір жағынан бұл неге адам қосқан сен ойланасың, қосқан кіресің, соған ақпарат арқылы қуат меңгересің де, енді бұрынғы мысалы көп аяттарды оқып ұмытып қалсам, солар мені еске түсіп жатыр да. Адам жан-жақ дамиды мінекей. Сондықтан мына саусақты қимылдату керек. Мына ойлау қабілетін үнемі жетілдіріп отыру. Үнемі ізденіп, үнемі бір нәрсемен айналысып отыру керек. Енді мен бұны бір жаңа бір не жасайын деп отқан жоқпын мен бұны. Табыс табайын деп. Мен қайта жұрттан осыны әкеліңдер деп. Кеше өткенде орыстың бір алып сұрап алдым, іштан күйіп кеткен екен. Монша баран. Апарып жөндеп бердім. Ол айтады, мен керек жоқтын. Жоқ. Бұнда ана орыста душу вложить. Бұнда менің таңбам тұр. Бұл осы, бұлмен бұлге, бұл мәселе онда емес, оның ақшаңы. Онымен бірге берекет келеді. Ана жөндеген нәрсемен, әр нәрсені оныма, мына аяқ киім өзіне қарасам, мына мен мәсім өзім, ол бір ақшам жетпей яғни деген жоқ. Асан оны тесілмет, мен оны алдымда жамақ қойдым мынандай қылып неге. Жамақ қойдым, мына санам берекет мен. Бұл міне қазақтың бұрынғы ісінде бар ғой, бір жаңағы бай дейді, кешкілік аузын ашайын деп отырған аттың үстінде отырған сөйтсе нан түсіп кетіп жерге. Сосын жерге түсіп те қараса қараңғы нан таба алмады да, бір таяқты қойыпты да, сосын кетіпті, ертең келіп тауып аламын деп. Ертең келіп жаңағы сол таяққа келіп тап іздеп жатса, қасында ат басында алтын тұр дейді да. Сосын бұл ол нан, сосын айтты, бұл дауыс келіп тұр дейді. Ол сені іздемей ақ қой оннан құмыр. Жоқ дейді, маған алтын керек жоқ, мен дүнием жетеді. Маған ана обал болды. Ана нанды келген жоқ, оның құмырсқалар кетті. Сенің сол осы обал суатты осындай мына білгенің үшін саған мінекі сый ат басындай алтын. Ана бір үзім бір қиқым нан орнына сен ана алтынды ал деп айтады. Бұл енді бір болған ма болмаған, бірақ айналып келіп бұны артын үлкен бір ойшылдық, үлкен бір мағынасы ғой. Мағынасы терең мағына тұр. Бізде қазір көп ысырап миллион сатып алуға болады малар деген жетеді, бірақ мен осыларды мен қайттан жөндеп осыны пайдалансам, бұл да алланың мүлкі. Бұлар енді қайда ойдан шыға ма, бұлар қалай енді қайдан пайда болады негізі? Қазір соның кейін соны құран бағыштап жүрдің ғой, бірде айтып бірге айтамын, құран бағыштап жүргеннен кейін ол маған келіп рахметін айтты, бұлар келді, мен сол жаңағы сол ғани жолдасыма жалғандым. Ол кезінде меңгерді ғой, меңгергенде ол ар жағында тегінде біреуге жалғанып тұр ғой. Соған жалғандым да, ол енді мына қасиет ауысады деген сол, ол енді басқа маған ауысты, мен осыдан кейін ертең мен өлгеннен кейін әйтеуір негізі бар, біреу айналысатын болса, мен оларға ақпарат бере аламын. Міне ол аруақ деген сол, ертең біз соны алланың елшісі айтып кеткен ғой, кімде кім осы тірі кезінде қандай кәсіппенен өнермен шұғылданса, ол қалай өлгені де маңызды емес, 7 жылдан кейін соны өзіне алла тағала мирас қылады деген. Қайттан жаңғырады 7 жылдан. Ал енді кімде кім аллаға қарай жақындайтын болса, ол ертең біз өлген бойдан, біз қайтыс болғаннан кейін алланың алдынан тазарудан есептен өткеннен біз осы өнерімізді немізді қайтадан үйрете бастаймыз. Аруақ деген үйретуші, онсыз ешқандай тіршілік өмір жоқ. Қазіргі біз мына аруақ жоқ, егер де біз қазақтың аруақтарын осы таза осы кезінде тақуалық меңгерген сол арқылы қана біз әлемнің барлық өнерін қысқа уақыттың ішінде меңгере аламыз да. Біз ракета болсын қандай дегенде біз әлемде бірінші орынға шығуға мүмкіндік бар. Себебі бізде не бар?
Бізде соны сіңіретін, яғни сенің асқазаныңа жеген тамағыңды қорыту үшін, сен асқазаныңда тәніңдегі мына қышқылды бөлінетін ағзаларын қалыпты болу керек. Сонда сен тамақты жақсы қортасың. Қазақтың. Сол енді мына жылқының етін қазақтың там басқа ұлт қорта алмайды. Тек қазақ қана қорытады. Сол сияқты мына қазақта ғылым деген нәрсе тұр да, сана деген нәрсе тұр. Егер де біз сол арқылы қылатын болсақ, сана арқылы біз балаларды саналы тәрбие беріп, бала балаға бірінші білім емес, тәрбие беру керек дегеннің әлбәрің атқан сол. Егер де біз баланы мәдениетті саналы өсіретін болсақ, ол кез келген тілді меңгере алады, кез келген ғылымды меңгере алады және оны ол ақылмен жұмсай алады. Пайдасына отыр. Сонда біз әлемге осылай шығамыз. Сондықтан қандай жағдайда болсын, сен кім бол? Кімдер қол өнермен айналысу керек, болмаса жерге еңбек ету керек. Қазіргі өкінішке орай біздің ақын жазушыларымыз, мына прокурор соттарымыз, осында қызметшілер осыларға Құран сіңбейді. Олар осыны меңгерілмейді. Сондықтан осында біздің қазақ халқындағы осындай болып жатқанның бәрі ана қызметке отырып алып, соны меңгертпеу үшін әбілеске қызмет жасап жатыр. Қазақ халқындағы мынау қой бағып, мал бағып жүргендер солай ашылып, олар тез меңгереді дегенді осыны әбіс жауап беріп отыр. Енді Құранда жазылып тұр ғой. Еңбек ақылы бәрі. Енді Құранда жазылып тұр ғой. Сен алдынан да, артынан да, оң жағынан, сол жағынан да келем деп шайтан. Иә, Ибліс айтып тұр ғой. Алдыңнан келмеймін деген, алдынан келмейді. Сенің оңынан, солынан, артыңнан келемін деген. Сосын Ибліс қан, сен деген, сен аттылы жаяу келіп, оларды дүрліктірдің деген. Жаяу деп не айтты? Жаяу әйелді айтады. Әйелді, қазақтар. Аттылы деп еркекті айтады. Немесе атқа мінер дейді еркектерді. Яғни сен басшы бол, басқа бол, Ибліс болып кел дейді да. Ибліске сен бастық болып кел, басқа бол. Енді мен мына жерде айтайын. Сен анау оң жаң соң не? Сен оның ана әруағын. Сен әруағын ажырат деген да. Оң жағынан, сол жағынан, артынан кел деген, біздің оңымыз, солымыз, артымыз үш жұртын ажыратсаң, болды адам мәңгіттен өлсе. Ол үш жұртын ажырату үшін сен ана мазхабшы бол, қазірет бол, сен ана магистр бол оқып кел, сен прокурор сот бол, осындай, ол сөйтті мына шетелдің бүкіл алды, сен ана басқа елдің ақылмен өмір сүрсең болды да болды. Енді Ибліс, яғни дамып жатыр, совершенствуется дейді орысша. Сонда аға, мен жерде бір ой айтып кетейін дедім. Яғни Ибліс намазды да үйренді, бәрін үйреніп алды, дамып жатыр. Иә. Енді сонда жан дамымай ма не? Құдай дамымай ма? Құдай оны бар нәрсенің еріктік болған. Яғни бүкіл нәрсе қарсылықтан шығады. Қарсылықтан. Бар нәрсе жаралыс бас қозғалыс дейді ғой. Қозғалыс. Яғни дін дамымай ма деген сөз мен. Дамиды. Дін дамығанда қалай болады? Осының бәрі адам баласына беріп қойғанда, таңда. Иә, сен рухани өсіп жетіл. Соны Құранда айтқан. Кімге дүние қаласа, дүниені беремін деген де. Оған бірақ ақыретті бермеймін деген. Яғни даму болмайды. Сен дүниені қаласаң, кім ақыретті қалайтын болса, оған дүниені бермеймін деп айтпаған. Ақыретті беремін деген. Яғни кім ақыретті қалайтын болса, сонда қазақта не дейді? Біз бірінші не дейміз? Өлі ризамай, тірі баймас дейміз. Яғни ол рухани байлық. Егер де біз мына аруағымызбен жүретін болсақ, біз барлық жағынан бай боламыз. Ақылға да бай боламыз. Бірінші байлық ақылда. Сондықтан ақылдың байлығы не? Ақжаулық, денсаушылық және онсаулық дейді. Енді орыстарда мынандай бар да, бір не алсаң айтады орыстар, енді орыстар мені көп не қылам, мені қазір де сол орыстарын үйренедім. Ты своем уме дейді да. Қараш, сен өзіңнің ойың ба дейді бұл да. Қазақта айтты есің дұрыс па дейді. Қазір бізде қазақта қазір өз қазақтың ойы жоғалып кетті. Біз мына дінді арабша ойланамыз, мазхабпенен. Біз мына бүкіл нені Европаша ойланамыз. Мына біз сосын қазір қарап отырсаң, мына бүкіл біздің сот, прокуратура, заң жүйесінің бәрі, кітабының бәрі психолог, философия орыстан алады. Орысша ойлан. Кешегі соттайды бәрі орысша. Сондықтан бізде өзі қазақ несі жоқ. Сондықтан неге міне? Оны не істеу? Осы Ибілісті қазақты қайықтап, әруағынан ажырату керек. Яғни оңынан, солынан кел деген сол, бізді әруағымыздан ажырату керек. Сонда қазақ мәңгіттенсе, әлем мәңгіттенеді. Қазақ егер де көтерілетін болса, қазақ өз рухани ойнатын болса, ол кезде әлем де қазаққа қарай тартылады.
Biz ağalık biz. Bırak osunu jasatpauğa, osu nemo özimizdin ağayındarımız. Biriwimiz masxapşı, biriwimiz tarihatçı, qalay da bir-birimiz şalıp otırmız. Biz iblisge qızmet jasap jürgenimizdi özimiz bilmeymiz. Biz qana bilimmen maqtanamız da aynıp bilimde. Ay en osunu ajıratu üçin ne kerek? Bir-ak narsa kerek da. Şamal qana. Ol mına jet atasının jetesi deydi o. Mına jetemizdi izdeuimiz kerek da. Özümüz qazaqın jet atamızdı ul nırza qılımız kerek. Boldı. Ar jağın sosun Xuday sağın körsete bilek. Jobanı körsete. Qalay ne? Mineki mınanı? Mına qana kelesek jana kişin taqırıptan ketip qaldıq ta mına elektronikten bazalsa. Bir sözünüz var aga. Aga mına elektronika qaytıp kelsek osı bir sözünüzdi aytıp ediniz. Adamın tanı bir elektrostansı dep. А, мінеге енді қазір деп айтқанда, мен оны неге неп отырым? Мына электрониканы отқан мен адамның ішкі қуаттар қазір айтсам бар шошып кетеді да. Сен біз анау баяқ остан 1000 жыл бұрынғы анау масхаб деген масхабтың ол сахабалық та емес, яғни бір жағындағы соны пәлен айт түген деп айтып, дін солай. Дін деген ол емес, дін адам өзін тану. Адам өзін тану үшін ішінде не бар екенін білу да. Al endi ol qalay sen ishingde bar narsen narsemen gana tushunasin ishingde joq bolsa sen onu hechqachan tushunmaysin onu davlat deydi abay atamiz davlat degen sirtdan salat ishga alat degen baq qarasin qidirdasin deydi baq sen qara oyinga qaray oy boyingda bo'l qidir degen jasil ol sonda qidir degen bul jaratilish tirishlikning barligini sondan qazirgi mina o'tirgan qarab o'tsang bizden yevropa alde qachon qo'zib ketdi. Bizden dindi Avrupa jurtu tipten Kıtay bizde dinden artık bizden artık netti. Dinden kitabın mine kitap berilgendir. Kur'an aytqan kitap berilgen adas deydi. O neden? Olar jandan qana adasdı mineki. Jan qılımı jalpı bükül arab elinde de hiç yerde de yok. Arab elleri mına der mülde toqtaq bolgan. Al endi kitap turğusunda osı mına oturğan mına integralni mikroskema bükül mına transistor oslardın bäri адамның ішіндегі схема. Біз қазір қара мінекей, ең айналып келгенде, мына бізді бір-бірімізді көріп, естіп түсіріп отсың да? Түсіріп отсың. Бірақ бұл неге бұл? Бұл ертең оны сен алып кәдімгідей, мен енді басқа жерден сөйлеймін осылай. Осы не? Осы мына ішіндегі бүкіл схемалар, мен қалай сөйлеп отырмын қазір? Қалай ойланып отырмын? Қайдан шығын? Мына техникада мен әлде қайда биік тұрмын? Бұл бүкіл схема мен ішімде тұр да? Мына бүкіл схема. Соған енді маған енді аян мені көрсетіп отыр да, қалай мысалы мына қуаттарды қалай тазартады адам ішіндегі. Маған енді аян мені ескертеді да, мына тұрған мына схемалар көрсетіп отыр да, мына бүкіл схемалар, мына қанша кедергі, мысалы бас киім, бас адамда бас киім резистор бас. Егер де бізге мына көктен бас арқылы қуат, әртүрлі қуаттар жалаңбас жүріп ала берсек, ала берсе, қуаттарды өсіп, біздің енді мына ішкі дүниеміз, ішкі дүниеміз қана алатын ол сыймайды ішімізге. Біз өзімізді өзіміз жындана бастаймыз. Немесе, егер де мына әйелдер қана еркектің жалаңбас жүрген, әйелдер ауыра бастайды. Ұрығына қуат неғатын, сондықтан дестеген, Алла тағаның ол да бір нығметі. Әйелдеріміз жалаңаяп көтінашып кеткені жерден ажырап тұрса. Жерден ажырағаннан кейін, сонда осының бір схемасы мынаның ішінде тұр. Таң қаласың да кәдімгідей. Яғни сіз адамның несін байланыстырып отырсыз танымен. Адамдың бүкіл адамның ішкі дүниесі мінекей қазір ол тұр. Бұнда не жоқ? Біз адам бізде атом станциясы ішімізде тұр. Бізде жел станциясы ішімізде тұр. Бізде су мен гидростанция ішімізде тұр. Қуат өндіретін біз өзімізде. Ал мыналардың бәрі бұлар жансыз. Жансыз себебі бұл қуаттың бәрін жан беретін қуатты сырттан аламыз өңдеп. Көрдің бе? Ал біздің айырмашылығымыз біздің бүкіл видео камерамызда ішімізде тұр, компьютерімізде ішінде тұр, біздің интернетімізде ішімізде тұр, біздің интернетіміздің тіптен қуаттылығы сол, біз миграждан хабар аламыз да, ондай спутникті нені адам баласы ойлады. Соның бәрі не тұр? Соның микросхемаларының бәрі өзімізде тұр да ішімізде. Кезінде ракетада шығарған. Ракетада, егер де мен өзім соған мына ішкі дүнием дайын болса, маған сол ақпаратты ұрықпен ақ бере салады. ұрықпен бере салғаннан кейін мен оны не істеймін? Мен оны сақтады. Ол мүмкін 200-300 жылдан кейін керек шығар. Сол ақпаратты
Мен әйелге егемді, әйелді ол ақпарат алғанда, ертең бір немерем шөберемнен сол шығады. Мына біз қазір не істейміз? Біз ана ақпарат түс көреміз, алып атым, кезінде осын біздің әулен білдім, 70 әуле иғырға көтерген ғой. Біздің қазақтың болашағындағы не керек, қандай ғылым керек, оның бәрін алып қойған бізде тұр. Ол қайда? Ол өзімізде әулен білдер арқылы беріледі, сол бізге кірген кезде ғылым деген соның пайда болады да. Жақсы аға. Қарағымыз қызып кетті. Шетте өсіп қалды. Аман болыңыз. Мына ағаның бір тұрып атқан жерін көрсетіп едім тек. Жақсы, сау болыңыз. Аман жақсы.